адамның адам болуы ата-ананың тәрбиесімен, одан кейін достың, ортаның ықпалымен есептелінеді. Алғашқы ұстаз Аристотель аталмыш тақырыпта адамға ең қиналған сәтте қорған болатын ең мықты қамал ол адал достар деп достың құндылығын жеткізген. Қазіргі таңда дос пен жолдас ұғымы шатыстырылып жатады. Жолдас дегеніміз бұл жерде ол бірдей көзқараспен жиналған адамдардың бір-біріне деген уақытша сыйластығы болып саналады. Қарасам талай-талай қырбасыппын, досым деп доңызбен де мұңдасыппын деп қазақтың ақиық ақыны Мұқағали Мақатаев айтқандай, қазіргі таңда дос пен дұшпанды ажырата білу ол қоғамдағы ең өзекті мәселелердің бірі. Әлемде жолы болған адамдардың жүріп өткен жолдарына қарайтын болсақ, ол жерде біз достың ықпалының қандай жақсы болғанын, яғни достарының өте мықты адамдар болып, сол адамдарға қолдау көрсеткенін біле аламыз. Сәттілік серігі болып, айы оңынан туып, кәсібі өрге домалап келіп жатырған адамдар дұрыс орта таңдамауының әсерінен азарттық ойындар, яғни лудоманиямен әуестеніп, шаңырағы ортасынан түсіп, отбасымен айырылысып кетіп жатырған қазіргі таңда жасырын емес. Қазақ бұны бір ауыз сөзбен айтады: маған досыңды көрсет, сенің кім екеніңді айтамын деп. Ал сіз досыңызды тани алдыңыз ба?